Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Көкпекті ауылындағы 49 үйдің құрылыс жұмыстары шілде айында ғана қарқынды жүргізіле бастады. Облысымыздағы Ақтоғай ауданының әкімі лицей ректорының орынбасарының өліміне себепкер болды. Мектеп оқушылары жазғы уақытын өткізетін салют лагері келушілерге есігін салтанатты түрде ашты. Көкпекті ауылындағы 49 үйдің құрылыс жұмыстары құжат рәсімдеу мен қаражаттың кешігуіне байланысты шілде айында ғана қарқынды жүргізіле бастады. Атышулы ауылдағы жағдаймен жіті танысу үшін төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко арнайы келді. Мамырдың 25-сінен бастау алуы тиіс құрылыс жұмыстары қаражаттың уақытылы бөлінбегенінен жарамсыз қалған үйді қайта қалпына келтіру ендігі ғана қолға ала бастады. Көкпекті ауыл әкімінің орынбасарының айтуынша, сараптама қорытындысымен құжаттарды рәсімдеу едәуір уақыт алған. Бүгінде облыстық бюджеттен жаңа үйді тұрғызу үшін 325 миллион теңге қаржы бөлініп отырған көрінеді. Баспананы қайта салуға аспап құрылыс компаниясы негізгі мердігер болса, тағы да қосымша 12 мердігер мекеме көмекке жұмылдырылған. 49 үйдің фундаменті толық құйылып бітті. Одан кейін бүгінгі күнде 37 үйдің, жаңағындай 37 үйдің қабырғалары қалануды басталды. Енді ол әр деңгейде біреуінікі қаланып бітті, біреуінікі әлі бітпеген жағдай. 13 үйдің бүгінгі күні төбесі жабылуды. Деңгейі осындай. Жалпы біз енді 30% пайыз жұмыс жүргізілді деп айталамыз. Кейбір құрылыс фирмалары жұмысты дұрыс жүргізбеген үшін қолса, екінші жағынан бюджеттен уақытылы қаржы бөлінбей қол байлау болды. Сол себептен жедел қарқынмен жүріп жатқан құрылыс жұмыстарының сапасы құбылмалы ауа райының қатаңсынына қаншалықты төтеп беретіндігіне Қарағанды облысы құрылыс басқармасының жетекшісі Самат Мырзатаев жауап берді. Сапасы ол өте дұрыс сұрақ, өйткені әр мемлекеттің ақшасын оның дұрыстап бақылау үшін біздің өзіміздің тексеру қызметкерлері, инженерлік служба дейді, оның үстіне және технадзор дейді, ол екі мекеме службасы, әрбір үйдің басында бекітілген қызметкерлер бар. Күнделік журналмен барлық замечание болса, оның барлығын журналға бекітіп, және де сол жиналысқа салып тұрып, бақылауға алынып жатады. Сапа жұмысын өте дұрыс көзқарасымен атқарып жатырмыз. Жиналған жұртшылықты көп күттірмей, облыс басшысының бастауымен төтенше жағдай министрі де атқарып жатқан жұмыстардың деңгейімен танысты. Значит, два дома у нас на две недели отстают, а 10 домов где-то на неделю отстают. 5 домов у нас с опережением идет, мы 6 домов мы под крышей подвели. Сумен шайылып кеткен кенттің тұрғындары да шенеуніктерге алғысын айта отырып, назын да жасырмады. Во-первых, я хочу спасибо сказать всем, кто вот нам помогал после потопа сразу. То, что вот люди нам деньгами помогли, все. А теперь вот смотрите, когда вот у нас потоп был, у меня из дома 6 дней подряд у нас откачивали воду. У нас вот этот арык у нас весь закатали. Весной меня тоже топит, с этим потопом потопило, понимаете? Вот наш Аким стоит, я просила его уже 3,5 месяца. Сделайте, пожалуйста, мне арык. Я говорю, чтоб у меня эта вода вот уходила, все. Владимир Башко Көкпекті кентіне келу мақсатын түсіндіре отырып, барлық кедергілер артта қалғанын жеткізді. Министр Қарағанды құрылыс компанияларының жаңа үйлерді сапасы жоғары деңгейде салып, белгіленген уақытта аяқталатынына сенім білдірді. Су апатында шайылып кеткен үйлерді қалпына келтіру үшін құжаттарды рәсімдеу жағынан қаржы мәселесі сонымен қоса басқа да тосқауыл болатын мәселелер шешілді. Ендігі кезекте құрылысшылардың тәжірибесіне сүйене отырып, 1 қыркүйекке дейін аяқтаймыз. Аймақ басшысы құрылыс жұмысына көңілі толып отырғанын және мерзімінен кешігіп салынып жатқан үйлердің өз қадағалауына алатындығын атап өтті. Енді жаңа айтылғандай, кейбір үйлерде әрі кеткенде 2 апта кішкене кешігіріп келе жатыр, кешіккені бар. Бірақ та бүгінгі таңда мына сол жұмысты кешігіп тұрып жатқан мердігерлерді біз ауыстырып жатырмыз. Бұған жаңадан мердігерлер келіп жатыр. Сондықтан осы жұмысты ары қарай жандандырып, біздің мерзіміміз 1 қыркүйек күні бәрі адамдарды үйлеріне кіргізу. Соды біз мезгілінде тиісті шара қолданып
орындаймыз деп қойдамыз. Шенділер су шайып кеткен көкпектідегі құрылыс жұмыстарын 1-42-ге дейін аяқтаймыз деп ант суын ішіп отыр. Қаражат бөлінген мердігерлер де сенімді сөздеріне қарағанда. Төтенше жағдайлар министрі жұртын күзеткен елдің хал жағдайымен тағы танысып, күздегі қоныс тойына қамдана беріңдер дегенді айтып өтті. Айман Сағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздағы Ақтоғай ауданының әкімі лицей ректорының орынбасарының өліміне себепкер болды. Осыдан тура бір апта бұрын асылып қалған ұстаз артына қалдырған ақырғы хатында өліміне Ақтоғай ауданының әкімі себепші деген. Көзі тірі болса, 25 жыл бойы педагог қызметін атқарған Кәрім Ахметов бүгін 52 жасқа толатын еді. Гүлжан Ахметова әкесін осыдан 3 жыл бұрын тұрмысқа шығар алдында соңғы рет көріпті. Уақыттың қалай зымырап өткеніне өзі де таң. Ата-анасына биыл келуді жоспарлаған ол әкесінің жерлеуіне әрең үлгерген. Әкемді көремеген. Сұмырайырап жағасын беруге. 25 жыл бойы Ақтоғай аудандық лицейінде ректордың орынбасары болып қызмет атқарған ол, өзіне қол салардың алдында айғақ зат қалдырыпты. Ақ қағазға жазылған хатта өліміме аудан әкімі кінәлі деп жазған. Бір жапырақ қағаз қалдырған отағасының бұл әрекетін 28 жыл отасқан жары өрікте аудан басшысынан көріп отыр. Өйткені соңғы кезде марқұм әкімнен қысым көрген айтуынша. Бұған қысым болды әкімнен. Одан басқа ештеңе жоқ. Әкімдікке түстеді. Қинады. Екінші шілде күні таңғы сағат 10-дар шамасында қараңғы қорада Кәрім Ахметов өмірінің жарығын мәңгіге сөндірді. Қайғылы оқиғадан бір күн бұрын ғана марқұм кезекті рет аудан әкімімен тілдескен еді. Қаралы отбасы жазым болған жақындарының көңіл-күйі дәл сол кездесуден кейін бұзылғанын айтады. Сөздерінше бірнеше айдан бері аудан басшысы ұстазды әкім болуға мәжбүрлеп келген. Үлкен атаққа қызықпаған ұстазды шенеунік тіпті қорқытуға дейін барған көрінеді. Сол милицияға келген кезде мен ол записка талмай тұрып тұрмын, милицияға айттым, оның өлімін әкім кінәлі. Өйткені қысасы қысат деп бастайын айтып жүретін. Енді үйде сыртта ешкім аса сөйлесе болмайды, үйде біздің ақылдасатын екеуміз, мама екеуміз. Марқұмның ақырғы хатында кінәлі деп көрсетілген әкімнің өзін түсірілім тобы жұмыс орнынан таба алмай қайтты. Қалай десек те істің ақ қарасын тәртіп сақшылары да анықтап айтуға асықпай отыр. Сондықтан бақилық болған ұстаздың өліміне кімнің кінәлі екені әзірге белгісіз қалып отыр. Ал Кәрім Ахметов егер көзі тірі болса, бүгін 52-нің төріне шыққан туған күнін тойлар еді. Мейрамгүл Салқынбаева, Гүлназия Мейірханқызы, Айдын Жаққан, Гаухар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Шілде айының 1 мен 10 аралығында ұлттық тарихты ұлықтау және шаһарымыздың 80 жылдық мерейтойына орай Назарбаев зияткерлік мектебі аймақтық оқушылардан жасақталған туған елге тағзым атты экспедиция ұйымдастырған болатын. Ақтөбе, Шымкент қалаларынан келген жас зерттеушілер ғылыми танымдық саяхаттарының соңғы күндерін Кеншілер қаласымен қоштасу мақсатында көрген білгендерімен бөлісіп пікір алмасты. Экспедицияның басты мақсаты Қазақстан халықтары арасындағы достықты насихаттау, сонымен қатар ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізіп, одан әрі дамыту. Бағдарлама шеңберінде Ақтөбе, Шымкент қалаларының жастары кенді өлкенің сыр ашылмаған мыңжылдық тарихы бар жәдігерлермен қоса елбасымыздың жастық шағы өткен Теміртау қаласының тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Ең басты бұл жерде оқушылар әрқайсысы өздеріне бір қызықты, өздерін қызықтыратын жоба алып отыр. Мысалға оқушылардың кейбіреулері нәтиже жауапкершілікті серіктестігіне бара отырып, сүт өнімдерін өндіру тақырыбын алып отыр. Ал кейбір оқушыларымыз мысалға дәрілік өсімдіктерді зерттеу мақсатын Ақтөбеге барғасын сол жобаны одан әрі жалғастырамыз деген мақсат қойып отыр. Бағдарламаның бірінші кезеңі тарихи мұраларды іздестіру, анықтау, жинастыру болса, екінші кезең сол жинаған құндылықтарды сұрыптау, зерделеу, оларды тарихи мұраға айналдыруға бағытталған. Назарбаев зияткерлік мектебінде 10 күндік саяхаттың қорытындысы ретінде өткен жиында Қарағандыны осы уақытқа дейін тек қана көмір ордасы деп таныған оқушылар Қарқаралының әсем табиғатына куә болып, тәнті болғандарын да жасырмады. Бұл Қарлақ деп отырғанымыз репрессия кездерінде өте қатал суық кездерді кешкен сол концлагерь қазірде музей атанып бізге өте қатты әсер етті. Ал Беғаз Дәндібай қорымы бұл қола дәуірінен бері жалғасып келе жатқан біздің мәдени орталығымыз және осы қазақ елінің қалай туындағаны туралы көп мәлімет беретін ерекше орын. Ал осы Қарағанды Осы Қарағанды қаласы кітаптан оқығанда индустрия орталығы болып табылады. Білдім, бірақ осында келгенде соған көзім жетті. Тарих тұңғиығына Қазақстанның мәдени қазыналарын тауып, бүгінгі ұрпақтың ол байлықты сақтап танып білуіне аталмыш экспедицияның қосып отырған үлесі зор. Қоғамдық дамудың жаңа кезеңіне аяқ басқанда ұлттық құндылықтарымыз бен асыл мұраларымызды болашақ ұрпақ еншісіне жеткізу үшін жас зерттеушілер көші ғибрат істерге мұрындық болуда. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясы филиалының кеңсесінде шағын және орта бизнесті қолдауға байланысты алқалы жиын өткізілді. Онда сала мамандары партия өкілдері қатысып, өңірдегі кәсіпкерлікті дамыту жолдарын талқылады. Елбасы елімізде бизнеске жайлы климат қалыптастыруға жол ашып, нақты жолдарын нұсқаған. Отырысқа қатысқандар президенттің тапсырмасы бойынша кәсіпкерлерді қолдау шаралары облысымызда қаншалықты атқарылып жатқанына тоқтатылды. Нұр Отан партиясының бағдарламасында да бизнесті демеу қажеттігі анық көрсетілген. Партия мүшелерінің айтуынша, шағын және орта бизнес өкілдері инновациялық технология мен отандық өнім өндіруді кеңінен қолдану керек. Себебі дамыған елдерде халықтың көпшілігі бизнестің қарапайым түрлерімен айналысып, салықтың 80% осы шағын және орта бизнестен түседі екен. Жиын соңында аймағымызда аталмыш бизнес түрін жоғары деңгейге жеткізу қажеттігі нақты белгіленіп, сала мамандарына міндеттер жүктелді. Алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Артек терезелері максималды жайлылық пен ұқыптылықтың керемет үйлесімі. Мінсіз неміс сапасы, қол жетімді бағамен. Артек терезелері ұзақ жылдарға сіздің тыныштығыңыз. Артек терезелері өмір үшін жасалған терезелер. Мектеп оқушылары жазғы уақытын өткізетін салют лагері келушілерге есігін салтанатты түрде ашты. Демалып жатқан балаларға қалалық білім бөлімінің бастығы Дулат Жекебаев тілегін білдіріп, жаңадан салынған хауыздың тұсауын кесті. Толығырақ тілші бейне материалында. Салют жазғы демалыс орны биыл 3-ші жыл қатарынан оқушыларды қабылдап, демалыстарын ұйымдастыруда. Жазғы мезгілде бұл ойын сауық орны 5 ауысым бойынша жұмыс істеп, 2000-ға жуық мектеп оқушыларын қабылдайды. Сонымен қатар әр балаға 30 000 теңге көлемінде қаражат жұмсалады екен.
Қазақстанның болашағы жастар, Қазақстан болашағы балалар дейді. Яғни біріншіден балалардың білім сапасы жоғары болу керек. Жоғары болашақта үлкен азамат болу үшін. Екіншіден ол жақсы білім алу үшін баланың денсаулығы жақсы болу керек. Сондықтан спортпен айналысуға жазғы каникулдарында балалардың денін сауықтыруға осындай үлкен көп көңіл бөлінеді. 3-ші маусымда 200-ден астам бала 8 жасаққа бөліп демалыстарын өткізуде. Бұл лагерде оқушылар тек демалып қоймайды, бос уақытында өнермен айналысып, спортпен шұғылданады. Енді күннің ыстығында хауыздың құрысы аяқталып, қолданысқа берілді. Балғындар бос уақытының көбін осында өткізіп, суға жүзу спортымен айналысқылары келетінін де атап өтті. Маған бұл бассейн өте қатты ұнайды. Өйткені бұл жерде күннің ыстығында бізді бассейнге түсіреді, тамақ береді, ойнатады, анда-санда билетеді. 3 жыл балаларға қызмет көрсетіп келе жатқан сәлетті лагері жыл сайын көркею үстінде. Осыған дәлел ретінде қауыздың салынын атап өтсек те жетеді. Осындай тамаша сыйлыққа қуанған балғындар қауызда концерт ұйымдастырып өз өнерлерін көрсетті. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдырхыманова, 1-ші Қараған телеарнасы. Шаһарымыздағы жастар спорт кешенінде мектеп оқушылары арасындағы үстел теннисі жарысына 10-ға жуық команда қатысты. Командалық есептің көшін турнирге барынша дайындалған Қарағанды облысы бастады. Шымкенттік шеберлер күміске қол жеткізсе, алматылықтар үздік үштік орындылады. Үстел теннисіне мектеп оқушылары арасындағы спартакиада 7-ші рет өткізіліп отыр. 2000 жылы 1-ші жарыс Қостанай қаласында тұсауын кетсе, қалған алтауы кеншілер шаһарында байрағын көтерген. Осыдан 2 жыл бұрын өткен додада жерлестеріміз командалық есепте есесін жіберіп, шымкенттік команда 6 жүлдеге қол жеткізген болатын. Біз мына оңтүстік Қазақстан облысынан келіп отырмыз, Шымкент қаласынан, облыстық теннис орталығынан. Общий командада бізде 4 қыз, 4 бала. Мынау 7-ші спартакиада болды. Біз алдында бір екі чемпионат алғанбыз, бас жүлдені командалық есепте. Енді командалықта ойнадыңыз, құдай қаласа результат бар. Енді бүгін сағат уже бір екі ойнан кейін уже мәлім болады, не болады. Бүгінгі жарыста да ежелгі бітпес қарсыластар кездесті. Финалдық бәсекеде кеншілер шаһарының қыздары мен шырайлы өлке Шымкенттің аурулары өзара бақ сынасып, қарағандылықтар үстел теннисінен мықты екендігін дәлелдеді. Кеше Қарағандыда жазғы спартакиада басталды. Спартакиадаға 10 областар айналысады. Біз финалда ойнады. Финалда оңтүстік Қазақстан командасы болды. Қазір біз аяқталды. Біздің командамыз 1-ші орын алды. Дүбірлі дода келер жылдары да жалғасын тауып, жас балғындардың үлкен спортқа деген ынтасын арттырмақ. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдырахманова, 1-ші Қараған телеарнасы. Бейсенбіде арнамызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағай.